Баянауылда Олжабай мен Жасыбай батырларға құны 1 миллиард теңге болатын ескерткіш орнатылғалы жатыр. Әйтсе де кейбір зиялы қауым өкілдері бұл жобаға қарсы. Айтуларынша ескерткіштерге бөлінетін қаражат тым көп, әрі орны дұрыс таңдалмаған. Мәселенің мән-жайын өңірдегі тілшіміз Есенбек Санатұлы анықтап көрді. Жаугершілік заманда елін қорғап кеудесін оққа тосқан Олжабай мен Жасыбай батырлар тек баянауылдықтардың ғана емес, исі қазақтың мақтанышы. Сол себепті екі баһадүрге ескерткіш орнатуды мұндағы жұрт қуана қолдайды. Десе де оған жұмсалатын қыруар қаржы көңілге күдік ұялатуда. Жасыбай батыр мен Олжабай батырға ескерткіш орнатуға қарсы емеспіз. Керек, орнату керек. Бірақ жаңағындай қыруар ақшаға 1 миллиард 50 миллионға ондай қазіргі жағдайда сондай қыруар ақшаны жұмсап қажет емес деп есептейміз. Өзі кейінгі жылдары, кейінгі бір 2-3 жылдың ішінде Баянауылда сондай күдік тудыратын істер көбейіп кетті. Аудан билігі бұл жай ғана ескерткіштер алаң емес мемориалдық кешен болатынын алға тартады. Десе де оның орналасатын орны лайық емес деп наразылық танытушылар да бар. Айналасының барлығы ескі ғимараттар. Ол жерге ескерткіш қойылса, батыр бабаларды бір бұрышқа тығып қойғандай боламыз дейді. Біраз азаматтар жиналып, облыс әкіміне, облыс мәслихат хатшысына хат жолдағанбыз, қарсылық білдіріп. Біріншіден Баянауыл өзі Алланың жаратқан саябағы. Оған саябақ анандай қыруар ақша жұмсап саябақ салу қажет емес сияқты. Екіншіден Баянауылда тау төбеден көп нәрсе жоқ. Қолдан төбе жасатып, жасап оның үстіне ескерткіш қою тағы да дұрыс емес. Болашақ мемориал кешенінің орналасатын орны ауылдың ішіндегі қамыс басқан мынау бір сазбалшық жер. Сондықтан да қаржының көп бөлігі осы жерді құрғатып және биіктету жұмыстарына кететін көрінеді. Мемориалдық кешенге жұмсалатын қаржы көлемі мынадай. Сметалық жұмыстарына қарастырылған қаражат 950 миллион теңгедей. Оның ішінде құрылыс монтаж жұмыстарына 800 миллиондай. Қалғаны басқа да жұмыстар мен шығындарға жұмсалады. Екі ескерткішке жұмсалатын ақша 416 миллионнан артық. Оның ішінде композициялық мүсіндерге 345 миллион. Тек екі найзаның өзі ғана 15 миллион. Гранит тастар мен қаптау 56 миллион теңгеден асады. 600-ден астам ағаш отырғыз керек. 2500 шаршы метр гүлзар, адамдар жүретін жол ашықтар, 100-ден астам жарықтандыру орындар, балаларға, жастарға арналған алаңдары бар. Енді осында екі мүсін орналастырады. Енді мүсіннің бағасын өздеріңіз білесіздер. Сондықтан қымбат деп атап атқан адамдарды мен тым қымбат деп айта алмаймын. Миллиард теңге үлкен мектепті салып тастауға жетерлік ақша. Жалпы Баянауыл бұған дейін де қазынадан қыруар қаржы шығындап ақталмай қалған жобаларымен әйгілі. 240 миллион теңгеге салынған аэродром қаңырап бос тұр. 300 миллионнан астам теңгенің Мырзашоқы таушаңғы базасы қардың жоқтығынан тоқтап қалды. Мемориалдық кешен де осылардың кебін киіп жүрмесе болғаны. Есенбек Санатұлы, Қайрат Алпысбаев, Атамекен Бизнес, Павлодар облысынан.